Selamet isterim öğrenciler. Bugünkü sabahımızın tahribi salkındatıcı yüzyılın türleri. Sabah maksadı, salkındatıcı yüzyılı boyunca jalpa mağlumat beru, salkındatıcı yüzyılın türlerinin ajıratu, jene salkındatıcı yüzyılın teknikal kizmet görsetu. Kütületin netice, salkındatıcı yüzyılı turalı biledi, salkındatıcı yüzyılının türlerinin mingeredi, salkındatıcı yüzyılın teknikal kizmet görsetu. Salkındatıcı жүйесі двигатель жұмыс істеген кезде силиндр ішінде жанған жанармай және содан 1800-3000 градусқа дейін қызған газ силиндрлер кернесін поршень мен блок қалпақшасын қыздырады. Ол жанармай бөліп шығаратын жылудың барлығы техникалық энергияға толық айнымалуын туындайды. Суыту жүйесі қызған бөлшектерді суыту үшін қажет. Салқындату жүйесінің түрлері. Суыту жүйесі екі түрлі болады. Ауа мен салқындату және сұйықтық пен салқындату. Сұйықтық пен салқындату жүйесі қазіргі таңда көпшілік жағдайда сұйықтық пен салқындату жүйелері қолданылады. Олардың атқаратын қызметі қызған бөлшектердегі жылуды қабылдап, оларды суытып отыру. Жылуды қабылдау үшін арнаулы сұйық қолданылады. Ол мынадай бөлшектерден тұрады: радиатор, желдеткіш, су насосы, термостат, су көйлегі, жеңшелер және термометр. Салқындату жүйесінің жұмыс істеу принципі. Двигатель қысып тұрған кезде су насосы радиатор арқылы суытылған сұйықты су көйлегіне айдап кіргізеді. Ол сұйық қатты қызатын негізгі бөлшектер силиндрдің айналамысы мен арналу каналдар арқылы термостатқа келеді. Бұл кезде термостаттың клапаны ашық тұрғандықтан сұйық жоғары жалғастырғыш және жеңше арқылы радиатордың үстіңгі жағына құйылады. Сосын радиатор сұйықты суытып қайта жібереді. Термостат және оның қызметі. Термостат су температурасын автоматты түрде реттеп двигатель іске қосылғаннан кейін оны тез қызуы қамтамасыз етеді. Термостат ішіне тез буланатын сұйық немесе арнаулы пластикалық материалмен толтырылған. Иректелген ыдыстан тұрады. Егер термостат ішіндегі сұйық немесе пластикалық материал қызса, онда сол иректелген созылып жазылады да, онымен жалғасқан клапан көтеріп су жолын ашады. Термостат двигательдің температурасын тұрақты ұстап тұрады. Термостат бөлшегіміз. Радиатор және оның қызметі. Радиатор қызған сұйықтықты жіңішке түтікшелер арқылы төмен қарай жылжып отырады. Осы кезде желдеткіш көмегімен суытып отырады. Желдеткіш иінді біліктің тұрақты беріліс алады. Немесе жеке электродвигательге жалғанады, ол үнемі тұрақты айналып тұрады. Суыту жүйесінің бөлшектері. Термометр двигатель ішіндегі температураны қашықтықтан бақылап отыруға арналған құрылғы. Ол термостат пен тікелей жалғасқан. Жеңшелер радиаторға келетін және кететін сұйықтықтың жүруіне жол жасайды және жалғастырады. Ішке желдеткіш орнатылып, оның қозғалып тұруы үшін белдікпен бекітіліп тұрады. Бірінші тапсырма. Сөздік тапсырмасы. Кестедегі сөздердің
Aударmasını tavuk kestiğini doldurup. Bakılav sıraktarı. Nazar odalarınızı rahmet.